Ал биыл елімізде құрбандық шалуға 600-ге жуық адам онлайн түрде өтініш білдірді. Ниет білдіргендердің басым бөлігі Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларының тұрғындары. Бұл туралы ақпарат Құрбан 2020 кизет сайтында жарияланған. Порталда мұқтаж азаматтарда өз өтініштерін қалдыра алады. Айтуларынша, олардың саны құрбандық шалғандардан 3 есе көп. Биыл Құрбан айт мейрамы бұрынғыдан ерекше. Оған елде енгізілген карантин режимі себеп болғаны белгілі. Ниет білдіргендердің өздері барып, малды таңдай алмайды. Себебі барлық мал базарлары жабық. Мәселені шешу үшін діни қауымдастығы өкілдер Құрбан 2020 кезет сайтын ашты. Мұнда онлайн өтініштер бүгінге дейін қабылданды. Қызметтің бұл түрін барлық өңірлерде 600-ге жуық адам пайдаланды. Жалпы динамикасынан көмекке мұқтаж жаңа құрбан айттың етін аламыз деген адамдардың жаңағы саны 2 есе көп болды кеше күні. Ну, бірде 3 лайынша айтқанда, иә, орысша айтқанда 1 к 3 дейді ғой. Мысалы, бір адам құрбан шалам десе, 3 адам сол құрбандықтың етін аламыз деп сондай пропорцияда келеді. Құрбан айттың жаңағы сойылатын малдың еті толық осы адамдарға үлестіріледі. Бұрынғыдай жаңағы 3-тен 1-ін қалдырып қалған үйімізге алып кете алатындай биыл ондай жеңілдік қарастырылмаған. Мал сою үшін жергілікті атқарушы органдар санитарлық талаптар сақталатын қасапханалар ашты. Дайын етті волонтерлық орталық өкілдері мұқтаж жандардың үйіне дейін жеткізеді. Ет жеткізу мәселелері бізде волонтерлық орталықтар бар. Әкімшілікпен біз келісе отырып осы ет мәселесін, жеткізу мәселесін қазір толығымен пысықтадық. Сойылып болған ет жаңа дайындалып пакеттерге салынып осы мекенжайлар бойынша олар жеткізіліп отырады. Егер де кімде кім жаңағы бір кешіктіріліп қалса немесе тағы басқа қиыншылықтар болып жатса уақытша оған сабыр етуіне шақырам. Діни қауымдастық өкілдері бүкіл халықты мейрам күндері үйден шығып бір-біріне қонаққа бармауға шақырды. Құттықтауларды онлайн форматтарда жеткізуге болатынын еске салды. Биыл бұл тәжірибе тек біздің елде ғана емес, көрші Қырғызстан, Өзбекстанда да іске асып отыр. Дариға Ташынова, Самат Әубәкір, Хабар 24.